Қайырлы кеш, қымбатты телекөрермендер, біз өздеріңізбен әдеттегідей сәрсенбінің кешінде тікелей эфирде өтетін ашық әңгіме хабарында жүздесіп отырмыз. Бүгін біз Маңғыстау облысындағы денсаулық саласындағы өзекті мәселелер жөнінде әңгіме қозғамақпыз. Студиямыздың қонағы Маңғыстау облыстық денсаулық сақтау басқармасының басшысы Бектубаев Руслан Фаризонұлы. Руслан Фаризонұлы, студиямызға қош келдіңіз. Алдымен елбасымыздың нұрлы жол болашаққа бастар жол атты жолдауында жалпы денсаулық сақтау саласында жүргізіліп жатырған бағдарламаларды одан әрі жалғастыруды тапсырған болатын. Бағдарламалардың жүзеге асуы қалай? Өздеріңіз білесіз, Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау саласын дамытуға арналған саламатты Қазақстан бағдарлама 15-ші жылға дейін арналған. Соның қазір екінші этабы жүріп жатыр. Елбасы 11-ші қарашада өзінің жолдауында әлеуметтік сала және соның ішінде денсаулық сақтау саласына қоятын міндеттерді ол бірінші кеңейтілген үкімет отырысында айтылады деп айтып кетті нақты. Қазір осы жақында мен Астана қаласында болдым. Бұл жерде денсаулық сақтау және әлеуметтік даму министрі саламатты Қазақстан жалғасы бағдарлама дайындалып отырған жөнінде бізге ақпарат берді. Ол бағдарлама 16-шы, 20-шы жылға дейін жоспарланған. Үлкен бағыт ол нарықтық жа медициналық сақтандыру қоры жөнінде сол жерде қаралған. Тағы да ары қарай қазіргі алдын алу, аурулардың емін алдын алу, информатизация бар жағдай, басқа да бағыттар олар ары қарай жалғасады. Бірақ жаңадан негізгі бағыт ол медицина сақтандыру қорын енгізу болады. Мәселе 17 жылдан өздеріңіз білесіз елбасының тапсырмасы бойынша сондай қор енгізілу керек. Ол жерде қандай өзгеріс болатынын айта аласыз ба? Өзгеріс айталым, ол ең басты бағыт ол адамның өз-өзін денсаулығына жауапкершілігін күшейту және жұмыс беруші ол да өз үлесін қосу керек денсаулықты сақтау жұмыстарына қосып және үкімет әсіре өз балалар мен жұмыс жасамайтын пенсионер адамдарды қорғап отырады. Осы жерде үш күш бірден қосылып денсаулық сақтау саласын жақсартуға бағытталады. Ендігі мәселе мынау, келесі жылдан бастап біздің облысымызда көптеген медициналық мекемелер қысқартылып ықшамдалады деген ақпарат бар. Толығырақ айтып өтсеңіз. Ол осы жылы үйлестіру кеңесте денсаулық сақтау саласын үйлестіру кеңесі бар облыстық әкімдікте. Ол жерде жалпы медицина саласын дамытуға арналған жоспар 2025 жылға дейін жасақталды. Сол жоспар бойынша бірқатар мекемелер қосылып өзгерістер болуы мүмкін, бірақ нақты әлі біз 15 жылы сол жұмыстар жасаймыз. Ол жоспар сол уақытта денсаулық сақтау министрлік, қазір енді әлеуметтік даму мен жағдай министрлігі сояқта қаралды, министрлікпен келісілді. Сол жоспарда жалпы мына үкіметтің қаулысы бар, денсаулық сақтау саласын жүйе жайында соған сәйкестіруге тиістіміз. Бұрынғы мекемелер, медицина мекемелер, олар бірқатары сол үкіметтің қаулысына бүгін сәйкес келмейді. Қандай тиімділігі болады бұндай жағдайда? Тиімділігі болу керек, дұрыс болу керек. Мысалы, ол жерде көбіне қысқаратын ол әкімшілік бөлімі. Тек бас дәрігер, бас есепші, кадр маманы болуы мүмкін, қалған медицина қызметкерлер ол өз жұмысын мысалы қызмет көрсету түрлері ешқандай қысқармайды. Бір мекемелер үлкеюі мүмкін сол себептен бір-біріне қосылып біз мысалы ондай уже нелер жасадық, өзгерістер биылғы жылы болды.
Мысалы, Ақтау қаласында бізде 3 емхана болатын болса, соның біреуі балалар емханасы. Ол қазір 2 ересек емханаларға жағдай қосылып, олар енді бір жерден басқарылады. Қазір ешқандай мәселе туындап отырған жоқ. Медицина қызметкерлері де, ата-аналар да ешқандай бізге іштейін айтып отырған жоқ. Ол жұмыс қалай жасалды, солай ары қарай жалғасын тауып отыр. Қайта мына әсіресе балалар емханасы бүгін неге ол сөйтіп отырмыз? Бізде педиатр дәрігер енді дайындалмайды. Жаңа медициналық университеттен ондай мамандық жоқ шықпайды. Қазір жалпы практикалық дәрігер шығады да, ол балалар емханасы болатын болса, ол жерге жаңағыдай бізде кадр жоқ. Мысалы, педиатр шықпайды, жаңағы оқу бітірмеген соң. Ал жаңағыдай бір емхана болатын болса, ол жерге жалпы дәрігерлік практика, дәрігер ол жаңағыдай үлкенді балаларды да қарайды. Жалпы біздің жағдай мына денсаулық сақтау саласындағы саясат, саламат Қазақстанның бір бағыты ол жағдай жануя дәрігерін, отбасылық дәрігер дайындау, сол принципке көшу жұмыс. Алғаш телекөрілмеміз байланыста. Саламатсыз ба, тыңдап отырмыз өзіңізді. Алғаш телекөрілмеміз байланыста. Алло, саламатсыздар ма? Жігіттер, қыздар, кеш жарық. Мен мына Руслан Фаризоулына айтайын деген сұрағым бар еді. Айта беріңіз. Дауысын басып қояйын кішкене. Айта беріңіз сұрағыңызды, айта беріңіз. Осы мына күндізгі стационар дейді емдеу бөліміне қандай аурулар алынады? Рахмет сауалыңызға. Осы күндізгі стационарға шындығында да кезек күтушілер көп. Соның бірі осы телекөрерменнің есебінде өзімде бар шығар. Бір айдан бері сол стационарға кезекте тұрмын. Қандай, неліктен кезек күтушілер көп болады? Бізде стационарлық көмек, ол тәулік бойынша көрсетілетін көмек. Ол жерде кемінде 8 сағат ауру дәрігердің қарауында болуға тиісті. Мысалы, қажеттілік бар да, ауруына байланысты. Егер ондай болмайтын болса, ондай ауру салдары болмайтын болса, онда күндізгі стационарға емделуге тиісті. Жағдай күндізгі стационарлар қазір емханаларда бар, ол аурухананың жанында да бар. Бірақ енді оған сұраныс шыңнан көп, себебі стационарлар қазір неге қабылдауы портар алқыры арқылы, сосын өте показаниялары жағдай тыйым салынады, жағдайды қарайды, анализдері болу керек, бәрі жағдай түгел, ауру жан жақты тексеріліп, қажеттілігі анықталып, сонда жағдай аурухана жату керек. Қазіргі мезгілдегі емханада орналасқан күндізгі стационарлардың көбейтуге болмай ма? Ауқым, мысалы, жататын кереуеттерді көбейтуге мәселесі, бұл ешқашан қаралмаған мәселе ма? Жоқ, стационарлық, күндізгі стационарларды көбейтуге қазір енді ғимараттың өзінің жағдай өлшемі бар, сол себептен жағдай онан артық. Мүмкіндік жоқ. Біз қазір көбейте алмаймыз. Мына мәселені шешу үшін бізге қалаға тағы бір емхана керек. Ол емхананың жанында сірә күндізгі стационар болады. Біз қазір мемлекеттік жекеменшік серіктестікпен жолымен 500 келушілерге арналған емхана салуға жоспарланып отыр. Қазір құжаттарылары бәрі денсаулық сақтау министрлікте. Сол 15-ші жыл инвестор арқылы жағдай тауып, сол жоба іске асырылу керек. Сонда ол көп мәселе шешіледі. Тек күндізгі стационар емес, жалпы бізге жағдай тағы бір емхана қажет етіп отыр. Қаламыз өсіп келе жатыр. Салынса да бұл қаланың шеттен 34-ші шағын ауданда жері белгіленіп тұр. Тағы бір телекөрерменіміз бар, байланыста.
Алло. Алло, саламатсыз ба, тыңдап отырмыз өзіңізді. Я саламатсыз ба, мен мына Руслан Мырзаға сұрағым бар еді қоятын. Менің жолдасым бұрынғы Қаламқас деген, жаңа елді мекендегі полицияға қарау жүрді. Сонда учетте отыратын. Негізгі пропискамыз біздің ата мекен, елді мекенінде. Енді олар, ол кісіні, ол давлениемен учетте тұр сол жерде. Оны шығарды, сен де автодромдағы поликлиникаға барасың деп. Себебі біз пропискамыз ата мекенде тұрады. Ал біз өзіміз автодромда не үй салып отырғанбыз. Біз әлі үйіміз де біткен жоқ. Ал енді соны қалай нетуге болады? Соны айтсыншы маған мына Руслан мырза. Сонда өзі менің күйеуім давлениемен учетте тұрады. Оны ана кісілер шығарып жібереді. Сонда жұрттың пропискасын, аурудың пропискасын тексере ме? Иә, рахмет сауалыңызға. Негізінде заңды тұрғыдан қарағанда тұрғын қай жерде тіркеуде тұрады, сол жердің емханасына қаралуға тиісті. Рахмет сауалыңызға. Ары қарай жалғастырсақ, мына жерде түсіндіріп жіберейін. Жылына бір рет жағдай ол несін өзгертуі мүмкін де, өзін тіркелу орнын, емханасын. Оған енді арызын жазып, жағдай сол өзінің науқаны болады, жаңа тіркелу ауыстыруға мүмкіншілік беріледі. Мына емхананы жағдай қалауға сондай мүмкіншілік беріледі. Жалпы өзі қалау бойынша басқа емханаға тіркелуге болады. Бірақ жағдай ондай тіркелетін болса басқа емханаға. Ол жерде үйге шақыру жағдай жұмыс қызмет ол қарастырылмайды. Онда жағдай ауырған жағдайда өзі аяқтай барып сонда қаралады. Емін алады. Енді мынау онкологиялық орталықтың құрылысы. Онкологияның құрылысы қазір мына жобалық сметалық құжаттамалары осы жылдың басында мемлекеттік сараптамадан шығу керек, соны күтіп отырмыз. Сол құжаттарға байланысты құрылыс ары қарай жалғастырылуы керек. Денсаулық сақтау және әлеуметтік даму министрлікпен келісім бар. Жаңағыдай жергілікті бюджеттен құрылыс ары қарай жалғастырылса, министрлік өз талапынан медициналық құрал жабдықты алып беруге дайын. Сол біз ойлаймыз 15-ші жыл жаңағыдай. Бұл қаражатқа байланысты болды? Жоқ, бүгін құжатқа. Мына мемлекеттік сараптамадан құжаттар шығу керек. Ол жерден белгілі болады, қанша қаражат бөлу керек екен, жергілікті бюджет. Ол сол қаралған қаражатты бөлуге дайын бүгін. Министрлік жаңағыдай республикалық бюджеттен медициналық құрал жабдықтарды алып беруге оларды көмектесеміз. Осы орайда бір мәселені сұрағым келіп отыр. Жалпы мынау біздің мұнай компанияларынан біздің облыстың білім саласына, денсаулық саласына бөлінетін әлеуметтік көмектер бар. Соларға негізінде осы тұрғысынан қарастыруға болмас па? Ол енді миллиондаған ақша бөлінеді. Бөлінгенде ол тікелей денсаулық сақтау саласына, я болмаса білім саласына ол алмайды, олай білініп жағдай әркімге бөлек емес, өзінің ережесі бар, жағдай тәртібі бар. Сол бойынша осы мәселеде жасалуға болмай ма дегенім? Оны енді бұрыннан ол өзінің тәртібі бар, жергілікті бюджеттен бастағаннан кейін ары қарай жергілікті бюджеттен бөлінуге тиісті. Тағы бір телекөрерменіміз тікелей эфирде. Қайырлы кеш, тыңдап отырмыз өзіңізді. Мен деген сұрақ қояйын деп едім ғой. Онкологический больницада учетта тұр едім. Мен Гузеннен звондап тұрмын. Сол жаңағы жылына бір рет жаңағы больницаларға 40 мың теңге ақша береді екен дәріге. Соны өзіміздің соңынан сұрасам айтады, үйіңде неше адам істейді, соның айлығының доходын әкел дейді, оның не касайты бар оған деймін. Соны сұрайын деп едім. Рахмет. Оған тікелей қатысы бар негізі? Бізде жалпы 3000-ға жақын ауру тұрады онкологиямен, диспансерлік учетте. Сосын осы ауруларға тиісті қаражат бөлінеді. Бірақ мына бөлек дәрілерге
son arkalı ondayı bağıtçı. O mümkün bir alümetlik kümek meselesi. Kümek bolu o mümkün. Bu kısa mümkün tüsünbügünde olar. Bu alümetlik kümek meselesi. Bu ende kümgörüs tabus mülçerine kübürük karaydı. Bugün onkologiya dərlerimin köp onday mesele, problemi yok. Janada jakında bizler sövletpen emdeu aparatın kaytasızki kostık. Қазір жұмыс жасап отыр. Алдында біз мысалы жылына 12 миллионға дейін басқа диспансерлерге төлейтін едік. Мысалы Ақтөбе, Алматы, сен өзімізде болмағандықтан анаққа жіберіп, сосын есептесетін едік. Қазір енді сондай мүмкіншілік қайта бізде бар онкологияда. Жағдай сосын бір жағы ауру өз үйінен жағдай ешқайда кетпейді. Түсінеміз, онкология өте қиын ауру. Иә, сол жерде енді жанұяның көмегі керек, жаңағыдай туысқандардың көмегі. Сонда ол... Бірақ дәрі-дәрмекте мәселе жоқ дейсіз ғой? Жоқ, жоқ, оның жоқ. Ендігі мәселе мына Ақтаудағы ана мен бала орталығының құрылысы. Ол да, ол орталықтың құрылысы ары қарай жалғасып жатыр. Биыл 300 миллиондай қаражат бөлінді. Оның бәрі игерілет жылдың аяғына дейін. Ары қарай сосын республикалық бюджеттен құрылыс жалғасады. Сол бізге өте қажет. Орталық көп үміт артып отырмыз. Да, бізде енді жылдан жыл табиғи өсім, бала туу көрсеткіші республикада біз бірінші орындамыз. Көбейіп келатыр, халық саны өте қажет. Сұраныс көп. Қажет, бізде күтудеміз. Келер жылы бола ма? Енді оның құрылысын бітеуіне байланысты. Бізде үміттеміз. Тағы бір телекөрерменіміз байланыста тұр. Саламатсыз ба, тыңдап отырмыз. Өзіңізді сауалыңызды қойсаңыз. Алло, саламатсыз ба? Саламатсыз. Менің мындай сауалым бар еді. Қызым дейтін мүгедек еді детство. Соған келесі жылы ортопедиялық ота жасау керек дейді. Соған мен квота ала аламын екен. Қандай? Астана қаласына. Қандай ауруда? Қандай диагнозыңыз? ДЦП ма? Жоқ, ДЦП емес, ВПР. Рожденный порог развития. Қанша жылдан бері тіркеуде тұрсыз? 2013 туылғаннан бері. Туылғанда. Ол жалпы... Рахмет. Иә, сұраққа жауап берейін. Жалпы қазір ондай проблема жоқ. Мысалы, портал арқылы квота мәселесі. Жоғары мамандырылған көмекті алуға түгел мүмкіншілік бар. Портал жасап тұр. Тек сіз жеке өзіңіз поликлиника, емханаға өздеріңіз тұратын жердегі құжаттар дайындау керек. Сол емхана арқылы рәсімделеді. Тікелей бізге де денсаулық сақтау басқармасына хабарлассаңыз болады. Біз кішкене контрольге алып, мүмкін ол Қазақстанда емге келеді ме, келмесе, онда министрлікке жіберіп құжат дайындау керек те. Со себептен өзі тікелей хабарласса да болады, біз нақты не береміз, түсіндіреміз, сосын бақылауға аламыз. Тағы бір телекөрерменіңіз бар екен, жауап берелік. Тыңдап отырмыз, қайырлы кеш. Саламатсыз. Ассаламу алейкум. Мен бейне ауданынан сұрап отырмын. Бізде мына диагностикалық томография жоғары ғой. Сол егер түсетін болып отырсақ, лайтпен тәжірибені құдай сақтасын, жағдайымыз денсаулығымызға бірден алған жағдайда қалаға баруға тура келеді деп тұр да. Сол томографиялық компьютерлік томография қашан болады екен? Осы келесі жылдан бастап бола ма екен бейне ауданында? Қай кезден бастап істен шыққан білесіз бе? Бұл жерде жоқ деп. Жоқ деп. Рахмет сауалыңызға. Сұрақ түсінікті. Бізде қазір компьютерін томограф салу облыстық ауруханада бар. Биыл біз балалар ауруханасына да мобильный не алдық, компьютерный томограф алдық. Себебі балаларға да ол өте қажет. Енді ол өте қымбат нәрсе. Сосын енді былтыр Жаңаөзенге қойдық компьютерный томограф. Жағдай осы мәселемен айналсамыз, негізі бейнеуде аудандарда әсіресе шалғай жатқан жағыда бейне ауданына ол қажет деп ойлаймын. Соған біз жұмыстанып отырмыз, жұмыстанамыз ары қарай. Бірақ нақты қай жылы, мысалы, келесі жыл болады деп мен оны айта алмаймын. Уәде бере алмаймын.
Жыл басынан бери 2 ана өлімі тіркелген екен, себебі анықталды ма? Ана өлімі жалпы жылда енді қанша біз өкінішке орай қанша біз болмауға тырыссақ та, жағдай ол биыл мысалы 2 ана өлімі, былтыр жағдай 1 ана өлімі болып тұр. Енді қарасақ 5 жылдың ішінде бізде 4 есебі ана өлімі азайды. 2009 жылы 7 ана өлім болды. 2008 жылы 11 ана өлімі болды. Сонда жұмыс жасалып жаңағыдай азайып келе жатыр. Бірақ енді ана дейтін әр жанұяға, мысалы балаларға, ол жалғыз адам. 2 ана өлімінде жағдай тексерілді. Денсаулық сақтау министрінің комиссиясы болды. Біздің өзіміздің коллегиямыз қарадық. Нақты шаралар қабылдадық. Мысалы, ол жерде енді жағдай кінәлі деп бізде тек сот айта алады да, кім айта алады, кім кінәлі екен. Қазір жағдай себептер көп болуы мүмкін де, ол тек дәрігердің мысалы қателігі емес, ол аурудың солай өтуі өзінің. Жағдай уақытылы мүмкін сол адамның өзінің ерекшелігі мысалы организмінің. Біз мысалы мына қан кеткеннен бүгін 100-ден астам әйел адамды алып қалдық өлімнен. Иә, бұл турасында барлығы. Иә, ол 100 адамда 100 әйел адамда мысалы өліп кетуі мүмкін етті. Бірақ жағдай сол өзі әртүрлі мәселеге байланысты. Ол жерде көмек те көрсетілді. Ол жерде организм де дұрыс қабылдады, мысалы күресті. Ал бір жағдайлар болады, мысалы біз істеген өзімде де. Иә, әртүрлі, ол өте қиын нәрсе. Сол үшін жағдай мынадан нақты айтуға, мысалы тек мына себептен болды деген ол өте қиын. Қазір мына тиісті жағдай құқық жағдай органдар айналысып отыр, тексеріс жүргізіліп отыр. Енді кінә болатын болса сотқа барады. Біз өз тарапымыздан жағдай шара қолданып отырмыз, болдырмауға жұмыстанып отырмыз, бірақ енді әзір өкінішке орай жағдай болады, болып тұр. Ендігі мәселе, енді жалпы денсаулық саласында жұмыс көп қой, бірақ дәрігер аз. Бүгінгі күнде 170-тей де маман жетіспейді деп отырсыздар ғой. Қалай шешпек ойларыңызда бар, қандай жоспар жасап жатырсыздар? Иә, шыңнан жағдай сол 170 дәрігер де жетіспейді. Соның 73-і мысалы Ақтау қаласында, 60-тан астам Жаңаөзен қаласында. Біз оған жылда жас мамандарды жұмысқа тарту жұмыстарымен айналысамыз. Мысалы, былтыр облысқа 85 жас маман келді. Биыл онан аз, енді 44 маман тек келді. Осы жерде бір жағдай бар. Біз мысалы айлықты мына көбейтуге жұмыстанып отырмыз. Мекемелерді шаруашылығы құқы бар мекемеге аударып, жалақысын көбейтуге жұмыстанып отырмыз. Бірақ енді осы жерде мысалы басқа жақтан әсіресе жас маман шақыратын болсақ, мәселе үй мәселесі туады да. Оған да қазір мына облыс әкімдігінен жағдай көмектесіп, Ақтау қаласында 500 жағдай адамға арналған жатақхана салу мәселесі нағылып отыр, жоқ, құжаттама жасалып отыр. Бүгін келесі осы 15-ші жыл құрылысы басталу керек. Мұнайлы ауданында 200 адамға арналған сондай жатақхана. Соның ішінен медицина қызметкерлерге де өзі тиісті мөлшерінде орын беріледі. Содан басқа біз мамандарды, ол енді жас маман емес, олар мысалы үлкен дәрежелі мамандар клиникадан, орталық клиникадан жұмысқа шақырып отырмыз. Бүгін 10 маман бізде жұмыс жасайды, соның 2-і онкология институттан, 8 кардио хирург жұмыс жасайды. Соларға облыс әкімдігінен қаражат бөлініп, бүгін 8 пәтер алынып беріледі. Ол қызметтік пәтер болады. Қашан жұмыс жасағанша сол жерде тұрады. Ол да бір жол. Байланысты екен, жауап берелік. Саламатсыз ба, сіз тікелей эфирде, сіз айта беріңіз сауалыңызды. Саламатсыз ба. Тыңдап отырмыз. Тыңдап отырмыз, айта беріңіз. Алло, алло, саламатсыз ба. Менің сұрағым, менің балам кардиологический учетта тұрады, кардиологта, бірақ жылмен фарғысы етсіз олғаннан.
Сол балама кардиохирургке баруу үчүн МОПка кардиохирургке баруу үчүн мен направление сурайт. Направление сурасам кыздардан, медсестрадан. Биздин 7-деги детский поликлиникадан. Маган айтат компьютер жасамай тур дейт. Өткөн 4-чү күндөн бери жүрмүн. Уже таңертең 4-чү болот, бир апта болот жүргөнүмө. Сону билгим келет. Ал биз ана жакка кардиохирургке барсак, биздин направлениеси неге келдиң дейт маган. Түшүнүктү. Рахмет сабагыңызга. Бундай жагдайда эмне айтууга болот? Ол энди аяк астынан болгон нерсе болу керек. Энди жана техника болгондон кийин жагдай бузулуп да калуу мүмкүн. Сол себептен жагдай азыр энди мына тез. Бирок жолдомасыз дарыгердин карамайтыны анык. Иә, ол керек. Мына азыр тез жөндөөгө жагдай тапшырмалар берилет. Мен өзүм бакылоомо алам. Сыбайлас жемкорлукпен күрөш калай? Бизде энди өздөрүңүз билесиз, ошол жыл теледидардан болду жагдайда эки жагдай болду келесиз жагдай. Ол энди сот аркылуу аны коррупция деп чыгарган жок, башка статьялар менен алды, бирок энди калай болсо да ул катей болгон. Биз энди оган мына дарыгерлердин арасында мекеме башчылары менен жумуштар жүргүзүлүп отурат. Ар качан айтып отурабыз жагдай. Сол болдурмоо жөнүндө ойлоштурасыздар. Болдурмоо жөнүндө сосын бизде энди мына ден соолук сактоо башкармасынын жанында коомдук кеңеш бар. Онун ичинде жагдай өкмөт эмес уюмдар, укук органдар солор менен биригип жагдай сондай ар түрлүү чаралар жумуштар жүргүзүлүп отурат. Алда кандай жоспарларыңыз бар? Ден соолук саласын жаксартуу маселеси. Мына энди өздөрүңүз да айтып отурсуз, телекөрүмөндөр айтып отур, алде да жасайтын жумуштарыбыз көп, жагдай чечилмей турган маселелер көп. Сол соган жагдай биз өз жоспарларыбыз бар. 2015 жылы мына жумуштун сапасын көтөрүүгө жумуштанабыз энди. Түгөл оган бүгүн жалпы жумуш жасоого мүмкүнчүлүк жасалып отур. Жагдай түгөлгө жакын күрделүү жөндөөдөн биздин жагдай мына эмканалар, ооруканалар өттү. Курал жабдыктар алынып атыр. Жагдай мекемелер мына жалакыны айлыктарын көбөйтүүгө мүмкүнчүлүктөрү мисалы бар. Энди жагдай биз дагы окутуу жүргүзүп отурмуз. Адамдар менен калай сүйлөшүү керек экен. Биликтилигин арттыруу маселелерин. Сол энди бүткүл мүмкүнчүлүк бар. Энди келеси жылда жагдай сапасын, жумуштун сапасын күчөйтүүбүз керек. Мына арыз шагым азаюу керек да адамдардан. Көп арыз шагымдар бизди мына дарыгерлердин жагдай дурус бермейт, болбосо көңүл бөлмөй жагдай сүйлөшө алмайт, дурус кабылдамайт. Көбүнө сондой болот. Арасында бул сурайда негизи мынау көп жагдайда мынау жогору медициналык жабдыктардын жетишпөөчүлүгү себеп боло бермейт дейт. Кээ жагдайларда дарыгерлердин науқасқа деген карым катынасынан да маселе туундап жатат дейт. Ошону мойындайбыз. Мойындайбыз, бул бар. Бүгүн курал жабдыктарда көбү бар, бирок бизге да арыз шагым түшүп турат го. Сол жерде карасак кичкене бир жылы сүйлөп адамдын жагдай келген адам ал тек мисалы аппаратка түшүүгө келмейт. Ал жагдай көмөк сурап келет да. Ал адамды түшүнүү керек, оган жагдай болушу керек, поддержать этүү керек, көмөктөшүү керек, жагдай успокоить этүү керек. Сондай жумуштар ал көбүнө сого мен бермейт да, адам канааттанбай жагдай келгенине мисалы ойлойт, тек мени рентгенге түз, анализ тапшыр мисалы. Сондай ал ооруканага келгенде көмөк сурап келет да адам. Сол жагынан биз жумушту күчөйтүүбүз керек. Мында мүмкүн өзүндүк себеби бар чыгар. Өзүңүз айтып отурган мамандардын жетишпөөчүлүгү. Мүмкүн сагаттап ал мүмкүн энди 8 саат эмес, мүмкүн 10 саат жумуш жасайтын кездер болуп калатын чыгар. Ар түрлүү себептер болуу да мүмкүн. Биз азыр мисалы келеси 15 жыл мына информатизация электронный жүйөгө өтүү жагдай кезекке электрон жагдай нелер аркылуу терминал аркылуу туруу кезекке енгизүү. Сондай жумуштарды мисалы дарыгердин да жумуштарын жеңилдетүү үчүн жагдай сондай адистер колдонобуз. Дегенмен али да болсо кагаз басылык көп, кагаз толтуру керек. Али көп, аны азайтуубуз керек. Рахмет, көптөгөн жумуштар жасалып жатыр, көрүп отурмуз. Дегенмен да кемчилик бар. Алдагы жумуштарыңызга көптөгөн сәттүүлүк тилейбиз.
студиямызга келип өткөзгөн ашыган күнүңүз үчүн өзүңүзгө көп рахмат. Рахмат, сау болуңуз. Мине кадырменде телекөрүрмендер, осы мен ашыган күнүмдүн кезекти санын аяктайбыз. Сәрсенбинин кешинде кездескенше аман болуңуздар.